Баршаңызға сәлем! Хамстер Комбат арқылы сіз табыс табуға бір жолы жақындатады. Бұл кликер ойыны, подтвержденный дроп. Листинг 100% болады. BingX пен Кикоинда листинг точно болады, себебі олар партнер болып есептеледі. Бізден ешқандай ақша сұрамайды, только активность көрсету керек. Досым, ақша табуға дайын болсаң, кеттік. Хамстер Комбат, мен ойымша, бұл келесі табысты проект. Телеграм каналда бұл жайлы уже пост қалдырған болатынмын, сілтемесін описанияда таба аласыздар. Және де бұл ең бірінші бізге ботқа өту керек. Ол үшін батырманы басамыз, Хамстер Комбат, и мына жерде бізге «Играть в один клик» дегенді кіреміз. Сізге лайфхак: бұл жақта қалай тез монета жинау керектігін қазір көрсететін боламын. Earn дегенге кіресіздер және де мына жақта Daily деген, яғни сіздер күнделікті claim жасау керек. И бұл жақта claim ді сізге үзбей жасау керек. Егер де бір күн кірмей қалсаңыз, онда сіз бірінші этаптан қайтадан бастайтын боласыз. Егер де сіз 10 күн үзбей claim жасасаңыз, онда 10 күні сіз 5 миллион аласыздар, ал общий сумма сізде 6-7 миллион монета болады. Және де плюс сіздер егер де мына жерде BingX-тан регистрация өтетін болсаңыздар осы сілтеме арқылы, онда сізге 50 000 монета берілетін болады. Айта кетейін, достар, листинг именно BingX-та болады, сондықтан сізге міндетті түрде қазір сәтте регистрация өтіп және де верификация өтіп қойған жөн. Төмен жақта тоже мына жақта заданиялар бар, яғни сізге подписка, твит жасау керек және плюс мына жақта сеть ауыстыру керек. Мысалы, мына басасыздар да, мына батырманы басып, және де сіздерге мына жақта кез келген сеть ті таңдау керек. Сеть ауыстырғаннан кейін қайта Earn ға кіресіздер де және мына жақта подтверждать етесіздер. Қазіргі сәтте мына барлық этаптар өтті, енді тек қана список задач airdrop, яғни airdrop қана қалды. Ал айта кетейін, airdrop бұл осы апрельдің соңында болады, яғни санаулы күндер қалды, сондықтан, достар, кіріп үлгеріңіздер. Осы монетаны сіз екі жолмен таба аласыз: біріншісі таппинг, яғни мыналарды басып отырып, екіншісі майн, яғни мына жерде сіздерге карточкаларды прокачать етсеңіз, сізге сағат сайын бұл прибыль әкеліп отыратын болады. Міне, қазір сәтте көрсетіліп тұр. Міне, прибыль в час менде қазір сізде 143 000 монета алып келіп отыратын болады. Әрине, бұның санын көбейту үшін сізге бұл жақта мына карточкаларды прокачать ету керексіздер. Мысалы, мынаны таңдаймын и «Получить» деген басамын. Сол кезде мен прибыль в час 64 плюс қосылатын болады. Мына карточканы таңдасам және де қазір мен 2500-ге осы карточканы прокачать ететін боламын, level 1-ге көбейтемін, и маған прибыль в час 275 монета қосылатын болады. «Получить» дегенді басамын. Жоғары жаққа көтерілсем, мына жақта бізде сумма өзгерілді. Сізге екінші жолдың, тек қана майнды таңдауға кеңес беремін. Exchange ға кіріп және мына жақта Boost деген бар, яғни бұл жақта сіздер тапалканың күшін көбейтсеңіз болады. Бірақ та тапалкамен жұмыс істеп те бұл жақта керек жоқ. Ең тынышы бұл жақта майн, яғни майнға кіресіздер және де карточкаларды прокачать ететін боласыз. Плюс, достар, бұл жақта кезде сіздің монетаңызға қарамайды, а именно «Прибыль в час» деген вкладка қарайтын болады. Егер де сіздің суммаңыз көп болса, онда бұл жақта табысыңыз да көп болады. Бұл майнинг 3 сағат қана істейді, яғни сіз офлайн шығып кетсеңіз, 3 сағат бойы бұл сізге монета әкеліп отыратын болады. Ал 3 сағаттан кейін кіретін болсаңыз, бұл монета тоқтап қалады, яғни 3 сағаттан кейін ол жақта стоп болады. Сіз ол үшін кіру керексіз, мына жақта бір батырма шығады, соны басасыз. Басқаннан кейін майнингіңіз жалғасатын болады. Яғни сізге жиі кіріп отырып және майнингті батырмасын басып отыру керексіздер. Кем дегенде 3 сағат сайын кіріп отыру керексіз. Және де бұл жақта тоғыз level бар, яғни және де бұл жақта уровень бар тоғыздан тұратын, яғни қазір сәтте мен алтыншы level да тұрмын. Бұл жақта келесі level ға өту үшін маған 10 миллион монета өзім счетыма жинау керекпін. Яғни кіріп көрсете кетейін: бірінші бізде эпик қазір тұрған, потом легендарный өту керекпін, мастер және де 100 миллионнан асырып жинасам, мен гранд мастерға өтетін боламын. 3 сағаттан кіресіз, монетаңызды жинайсыз және мына жақта карточкаларды прокачать етесіздер. Кіресіздер де, «Получить» дегенді басасыздар. Бар жұмысыңыз осы. Және де адамдарды шақырсаңыз болады. Егер де бір адам келген үшін сізге 5 монета берілетін болады, ал егер де ол адам премиум аккаунт болса, онда сізге 25 мың монета берілетін болады. Сілтемені алу үшін «Пригласить друга» деген батырма басасыздар да, ол жақта сізге скопировать етілетін болады.